I feel it trying to turn my heart. Қайырлы күн достар. Біз бүгін сіздермен бірге өте дәмді рулет дайындайтын боламыз. Бұл рулетті дайындау үшін үйде бар болғаны жұмыртқа болса жеткілікті. Көріп тұрғандарыңыздай біз жұмыртқаның ақ уызы мен сары уызын ажыратып аламыз. Енді осы 4 жұмыртқаның ақ уызын ажыратып алдық. Мінекей, енді оған біз қантымызды қосамыз. Қанттың барлығын қосамыз да жақсылап аппақ пена болғанша араластырамыз. Миксермен. Миксерлеп болдық, қараңыздар. Бізде осындай пена шығу керек. Мінекей, біз ыдысымыз өйтіп төңкерген кезде біздің осы белогымыз ақпау керек. Мінекей, демек біздің массамыз дайын деген сөз. Енді біз осыған жұмыртқаның сары уызын бір-бірлеп қосып миксерлейтін боламыз. Болдық. Енді осындай ыдыстағы ұнымызға 10 грамм разрыхитель қосамыз. Мінекей, жақсылап тұрып араластырамыз. Осы ыдыстың ішінде. Енді жаңағы осы біздің жұмыртқалы массамызға қидадан 3 бөлікке өткізіп қосамыз. Бірден қоспаңыздар, 3 бөлікке өткізіп қосамыз. Лопатканың көмегімен осылайынан бір бағытқа қарай мінекей астын үстінен өстіп араластырып істейміз. Бұл процесті венчикпен де істеуге болады. Мен сіздерге бірақ кеңесім қасықпен не болмаса лопатканың көмегімен істеңіздер. Мінекей мен 3-ші бөлігін сабаттым. Қараңыздар, бізде осындай тесто шығу керек. Осылайынан астынан үстіне қарай аударамыз. Сіздерге оңда-соңда араластырмаңыздар, әйтпесе тесталарыңыз көтерілмей қалуы мүмкін. Бұл негізі бисквиттің жасалу жолына ұқсайды, бірақ ондай емес. Мінекей өстіп үстіне қарай аударып істейміз. Қараңыздар, бізде осындай тесто шығу керек. Мінекей, бір келкі осындай масса шығу керек. Қараңыздар, сондай воздушный болып шығу керек. Енді салатын формамызды дейміз. Сіздерге айтарым осындай 4 бұрышты форма аламыз, яғни рулет барлығын 4 бұрышты формада пісіреміз ғой. Сіздерге айтарым, бұл жерде пергамент қағазын дұрыс таңдаңыздар. Егер сіздерде пергамент қағаз болмаса, онда арнайы пешке пісіруге арналған фольга алыңыздар. Не болмаса, осындай поклан деген пергамент қағазын алсаңыздар өте дұрыс болады. Неке осындай жерінде поклан деп жазылуы мүмкін. Егер басқа да пергамент алсаңыздар, онда сіздердің рулеттеріңіз, не болмаса бисквиттеріңіз жабысып қалуы мүмкін. Сол себепті осындай поклан деген жазуы бар пергамент қағазын алған дұрыс. Мінекей, бумага для выпечки деп тұрады. Енді осы тестамызды саламыз. Пергамент қағазымызға бір келкі етіп жайып шығамыз. Мінекей, біз пергамент қағазымызға осылай бір тегіс қып жайып алдық. Осылай ұрғылап жесеңіздер, тіпті керемет болатын еді. Енді осыны 100-140 градуста жарты сағат пісіреміз. Негізі бұл әркімнің пешіне қарай тағы да айтайын, әртүрлі уақытта піседі. Сол себепті ағаш таяқшамен тексеріп, піскенше қараймыз. Пісті. Осындай құрғақ болып шығу керек. Қараңыздар. Енді осыны жаймендеп пергамент қағазына осылай аударамыз. Мінекей, пергамент қағазын алып тастаймыз. Ақырындап, ыстық болған соң бұл кішкене осылай жабысып қалуы мүмкін, сол себепті ақырындап алып тастаймыз. Мінекей, мен алып тастадым. Қараңыздар. Осылай жаңа пергаментке осылай сүлгімен бірге мінекей сынып кетеді деп ойламаңыздар. Жай ғана ақырындап осылайдан ораймыз. Қараңыз. Қатты қысып ораудың да керегі жоқ, жай ғана ақырын орасаңыздар болды. Мінекей, екінші тағы да осындай матамен тағы орап шығамыз. Қараңыздар, енді осыда толықтай суытамыз. Қараңыздар, біз рулетті алдық, ешқандай сынған жоқ. Мінекей, қараңыздар, осылай қыртыстаны біз керемет бір оралған.
Бұл жерде менде мінекей, бұл жерде менде сливки. Бұның креміне негізі кез келген начинканы қолдансаңыздар болады. Тіпті вареньені де қолдансаңыздар болады. Мен қазір осының сливки жағып жатырмын. Мінекей. Негізі начинкасы өз қалауларыңызша, тағы да қайталап айтайын. Мына жер осындай жерін қатты ашпаңыздар, ато сынып кетуі мүмкін. Жаңа біз главный ыстықтай орадық қой. Бұл жерде маңыздысы ыстықтай орау болатын. Сосын сүлгіге ораған кезде де, полотенцаға ораған кезде де полотенцаның жақсын таңдаңыздар. Себебі полотенцаға жабысып қалуы да мүмкін. Менікі жабысатын полотенца болғандықтан мен астына осындай пергамент қағазын төседім. Не болмаса мен сияқты осындай пергамент қағазын төсесеңіздер болады. Мінекей. Бисквитіміз қалың болған соң сәл начинкасын көбірек қыла берейік. Достар, мінекей, мен қарапайым бұққам үшін ортасына осындай варенье сабатырым. Өріктің вареньесі. Мінекей, қатты көп емес, осындай ораған кезде арасында әдемі болып көріну үшін. Осылайдан салып шығамыз. Мінекей, шеттеріне де сәл жағып жейін. Мына жеріне жақпаған себебім, орағанда шығып кетеді, сол себепті. Міне, осылайынан бұл жерде уже тығыздау қылып орай беріңіздер. Мінекей, өте сондай керемет рулет болып шықты. Қараңыздар. Мінекей, осы жерінде тура дар келді. Сәл кішкене крем жағып жейік. Мінекей, ешқандай сынған жоқ. Осы рулетімізді жаңағы ораған пергамент қағазымызға орап, холодильникке сап қоямыз. I feel it trying to turn my heart in the storm.